Ağ Olimpiyada ötüp jatır. Bükülep bizde attandırdı. Ümitsiz şeytan. Otandık sporçılar jeñispen orolğay. El tilewi küş bersin. Amandıktarıñız tileyim. Aptadağı aytulı jañalıktardı toptaymız. Studiyada Almat Hamid. Aldımen aŋdatpa. Әлем назары Бейжіңде, Қытайда 24-ші қысқа олимпиада ойындарының ашылу салтанаты өтті. Баспанасыздардың несие тарихы тексерілмейді. Үкімет жалдамалы пәтерді субсидиялау үрдісін 1 мамырда бастайды. Шағын және орта бизнес субъектілеріне залал өтеле бастады. Алматы облысында 146 кәсіпкерден өтініш түсті. Адам құқығын таптауға жол берілмейді. Қазақстан Республикасы мәжіліс депутаттары Ерлан Смайылов пен Берік Бекжанов Талдықорғанға келіп қайтты. Халық айтса қалт айтпайды. Облыстық мониторинг тобы Кербұлақ ауданын аралап проблемаларды көріп қайтты. Жетісудан сөйлеп тұр. Аптада Алматы облыстық Жетісу радиосы әуе толқынына шықты. Қазақтың қара майоры, Ауған соғысының даңқты батыры Борис Керімбековке ескерткіш тақта орнатылды. Қазақстан Қытай стратегиялық серіктес, бірінде жаңа Қазақстан, бірінде бір тұтас Қытай құрылып жатыр. Аптада қос мемлекет басшысы кездесті, өзара ынтымақтастықты арттыра түсуге мүдделі екендіктерін аңдатты. Си Цзиньпин Қасым Жомарт Тоқаевтың парасатты басшылығымен Қазақстанның қуатты өркениетті мемлекетке айналатынына сенім танытты. Қытай мен Орта Азиядағы 5 ел экономикалық сауда-саттық байланыста. Жалпы ортақ сауданың тең жартысы бір Қазақстанға тиесілі. 2021 жылы екі жақты тауар айналысы 15%-ға өсіп 18 миллиард теңгеден асыпты. Қасым Жомарт Кемелұлы бір белдеу бір жол бастамасын одан әрі іске асыратынын айтты. Басымды бағыттар ретінде цифрлық технологиялар, көлік, логистика салаларын атады. Қытай басшысын қыркүйекте Қазақстанға шақырды. Си Цзиньпин қабыл алды. Тұрақты байланыс жасап тұруға дайын екенін жеткізді. 4 ақпан 2022 жыл тарихи күн. Бейжіңде 24-ші қысқа олимпиада ойындары ашылды. Әлем Бейжіңдегі Құс ұясы ұлттық стадионына көз тікті. Салтанатты рәсімге Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпинмен бірге Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев, сондай-ақ Ресей, Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан, Аргентина, Мысыр, Польша, Сингапур, Сербия, Эквадор мемлекеттерінің президенттері және де басқа да мәртебелі тұлғалар қатысты. Қысқа олимпиаданың ашылу салтанаты Құс ұясы деп аталатын стадионда ұйымдастырылды. Қазақстанның туын конькиші Екатерина Аедова мен шорт-трекші Абзал Әжіғалиев ұстап, командамызды бастап шықты. Олар Сақ патшайымы Тамирис пен Қазақ батырының кейпінде тарихи образымен бой көрсетті. Біздің ұжымның киімінде негізінен Қазақтың ұлттық ою-өрнегі қошқар мүйіз бейнеленген. Олимпиада ойындарының ашылу рәсіміне Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев та арнайы барды. Мемлекет басшысы жерлестерімізді трибунадан қол бұлғап, ыстық ықыласпен қарсы алды. Сонымен қатар Қасым Жомарт Тоқаев Қытай төрағасына ілтипатын білдірді. Бейжің жазғы және қысқа олимпиаданы өткізіп отырған тарихтағы бірінші қала. 2008 жылы Қытай астанасында жазғы ойындар ұйымдастырылған. Шара барысында заманауи технологиялар мен қызықты арнайы эффектілер қолданылды. Оған 3000 адам қатысты. Сценарист, режиссер Джан Имоу. Ол Кан және Венеция фестивальдерінің лауреаты, 3 рет Оскар сыйлығының иегері болған. Шоудың басты тақырыптары экологияны қорғау, бүкіл әлемдегі бейбітшілік және адамзаттың ортақ тағдыры. Мен олимпиада ойындарының алауын алып жүруді үлкен мақтаныш пен бақыт сезінем. Бұл менің ашылу рәсіміне қатысқан 4-ші олимпиадам. Мен өте бақыттымын. Баршаңызға лайықты жеңістер тілеймін. Атлеттер шеруіне 91 делегация қатысты. Дүбірлі додада спорттың 15 түрінен 109 медаль сарапқа салынады. Оған әлемнің 4000-нан аса спортшысы өнер көрсетпек. Бұл тізімде еліміздің 34 атлеті бар. Олар спорттың 8 түрі бойынша ел намысын қорғайды. Дүбірлі дода ақпанның 20-сі күні аяқталады. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу телеарнасы. Бәрінде кадр шешеді. Аптада бірқатар маңызды тағайындаулар болды. Ерлан Жақанұлы Қошанов мәжіліс төрағасы болып тағайындалды.
Төменгі палата депутаттары кандидатурасын бір ауыздан қолдады. Ол 2019 жылдан бері президент әкімшілігін басқарды. Ал парламент мәжілісінің төрағасы лауазымын соңғы 5 жыл атқарған Нұрлан Нығматулиннің депутаттық өкілеттігі мерзімінен бұрын тоқтатылды. Мұрат Әбуғалиұлы Нұртілеу мемлекет басшысы жарлығымен президент әкімшілігінің басшысы лауазымына тағайындалды. Мансап жолын Сыртқы істер министрлігінде бастаған. Әр жылдарда референт, атташы, кеңесші қызметін атқарған. Парламент Сенат аппаратының жетекшісі, президент көмекшісі болды. Аптада парламент сенатының депутаттары ұлттық банк төрағасы лауазымына Ғалымжан Пірматовтың кандидатурасын қолдады. Үміткерді президент ұсынды. Ал конституцияға сәйкес ұлттық банк төрағасының кандидатурасына келісім беру сенаттың ерекше құзырына жатады. Ғалымжан Олжайұлы Пірматов 1972 жылы туған, Ресейде жоғарғы білім алған. Мамандығы бойынша математик. Қазақстан Халық Банк акционерлік қоғамында қызмет етті. БТА Банк акционерлік қоғамы басқармасы төрағасының бірінші орынбасары қызметін атқарды. Қазақстан Республикасы экономика және бюджеттік жоспарлау вице-министрі, ал 2015-17 жылдары Ұлттық банк төрағасының орынбасары болды. 2018-21 жылдары Қазатым өнеркәсіпте басқарма төрағасы қызметін атқарды. Еске сала кетейік, Ұлттық банктің бұрынғы төрағасы Ерболат Досаев жақында Алматы қаласының әкімі қызметіне тағайындалды. Болат Жұрабаев президент жарлығымен Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің арнайы операциялар күштерінің қолбасшысы болып тағайындалды. Аталған құрылым жаңа Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығымен 19 мамырда негізі қаланды. Мақсаты ұлттық қауіпсіздік жүйесін нығайту. Ал Болат Жұрабаев 2021 жылдан Қазақстан қарулы күштері бас штабында жауапты қызмет атқарған. Тұрғын үйді жалдау ақысын субсидиялау тетігі 1 мамырдан іске қосылады. Бұл туралы аптада үкімет отырысында айтылды. Үрдісті ұйымдастыру мен қолданысқа енгізу индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігіне жүктелді. Шарттарда белгілі, арендаға алынатын пәтердің ауданы отбасындағы адам санына сәйкес белгіленеді. 1-3 жанды отбасы үшін 40 шаршы метр субсидияланады. 4-5 адам болса 60 шаршы метр, ал 6 адамнан көп болса пәтер 80 шаршы метрден аспауы тиіс. 1 шаршы метрге қанша төленетін әзірге нақты емес. Жоба бойынша Нұр-Сұлтан қаласында 2759 теңге көлемінде. Шамамен 40 шаршы метрлік бір бөлмелі пәтер төлемақысы 110 мың. 3 бөлмелі пәтерге 220 мың теңге болады. Мемлекет осы соманың 50% субсидиялайды. Және бір жаңалық тұрғын үй жалдауға субсидия сұрайтындардың несие тарихы тексерілмейді. Қазақстанда 590 мың адам үй кезегінде тұр. 70 мыңның жағдайы төмен. Отбасының табыс жиынтығы әр мүшесіне шаққанда бір айлық есептік көрсеткіштен аспайды. Үй кезегі жеткенше пәтер жалдап тұруға шамалар жоқ. Үкімет жеңілдігі дәл осы санаттағыларға қатысты. Олар көп балалы аналар, бірінші, екінші топ мүгедектері, мүгедек балалары бар отбасылар мен жетімдер. Атаулы көмек 50-50 қағидаты бойынша беріледі. Үрдіске отбасы банк оператор болып бекітілді. Төлемдерді тағайындау үшін өтініш беруші банкке электрондық цифрлық қолтаңба арқылы бірінші төлемдер тағайындауға өтініш, екінші баспананы жалдау шартын береді. Қалған құжаттар тиісті ақпараттық жүйелерден алынады. Отбасы банк ұсынылған құжаттардың сәйкестігін қарап тексереді. Растаған жағдайда 10 жұмыс күн ішінде жалдау төлемін аударады. Бағдарламаны іске асыру үшін 50 миллиард теңге бөлінбек. Республика жүктемесін азайту үшін бұл соманың 10% жергілікті бюджеттен қарастыру жоспарда. Атап өтерлігі нарықта жалға берілетін пәтерлер көп, бірақ бағасы ұшып тұр, әсіресе ірі қалаларда. В прошлом году можно было снять на правом берегу там 70-80. Қазіргі күні Нұр-Сұлтан қаласы бойынша бір бөлмелі жалдамалы пәтерлер ғана 150-180 мың теңге көлемінде бағаланады. Ал екі бөлмелі пәтерлер 200 мыңнан жоғары. Бірер жыл бұрын ұзақ уақытқа жалға берілетін бір бөлмелі пәтер бағасы 70-80 мың теңге болатын. Баға шарықтап барады. 2 есе өсті десек те болады. Оған сатылымдағы пәтер құнының да өсуі себеп. Ал қазір қолға алынған мемлекеттік 50-50 қағидаты халыққа жасалып жатқан үлкен көмек.
Жаңалығы үкімет бұл топтарға пәтер жалдаудың шекті құнын белгілемек, ал отбасы банкі тез арада өз жүйесін мемлекеттік органдар жүйесімен интеграциялау ісін жеделдетуі шарт. Үй кезегінде тұрғандар дерекқоры отбасы банкіне өтеді. Тұрғын үй саясатының жаңа тәсілдерін енгізудің маңыздылығын ескеріп, Индустрия министрлігі тиісті заң жобасын парламентте депутаттармен сапалы әрі жедел пысықталуын қамтамасыз етуі қажет. Екінші, Индустрия министрлігі мен Байтерек холдингі аренданы субсидиялау механизмін енгізу бойынша барлық ұйымдастыру мәселелері мен рәсімдерді аяқтап, осы жылдың 1 мамырына дейін нақты іске асыруға кірісуі тиіс. Роман Васильевич, жалпы бақылау сізде. Алмат Хамид, Жаслан Шымкентші, Жетісу арнасы. Өңірлерде зардап шеккен шағын және орта бизнес субъектілеріне залалды өтеу бойынша төлемдер беріле бастады. Бірыңғай электрондық платформа арқылы Алматы-Шымкент қаласы мен Алматы-Жамбыл, Шығыс Қазақстан, Ақтөбе және Батыс Қазақстан облыстарынан залалды өтеуге өтінім берілген. Ол бойынша оңайлатылған тәртіпке сай сот сараптамасының қорытындылары негізінде ұсыныс қаралады. Өңірлік комиссиялардың жұмыс аясында оң шешімдер қабылданып, алғашқы өтемақылар өтініш білдірген бизнесмендердің есеп шоттарына аударылды. Кәсіпкерлердің залалды өтеу туралы өтініштері электронды форматта қабылданып жатыр. Комиссия мүшелері әрбір жағдайды мұқият талдап сараптайды. Өкінішке орай мамандар әртүрлі себептермен тұрғындардың өтінішін қайта қайтаруға мәжбүр. Оған талапқа сәйкес бекітілген құжаттардың түгел болмауы себеп. Осложняется наша работа тем, что құжат тапсырған азаматтар құжаттардың толық пакетін өткізбеген, сондықтан біраз қиындық туындап жатыр. Салық есебі мен сенім хаты жоқ адамдардың өтінішін қабылдай алмаймыз. Бұл бюджеттен бөлінетін қаржы болғандықтан қатаң ережелерге сәйкес жұмыс істейміз. Республикадан өңірдегі кәсіпкерлердің шығынын өтеуге 3,9 миллиард теңге бөлінген. Облыста 130 мың шағын орта бизнес субъектісі бар. Бүлік салдарынан 146-сы зардап шеккен. Талапқа сай бүлінген нысандар сот сараптамасының қорытындысы негізінде өтеледі. Дәлелдермен дәйектер болуы шарт. Сонымен қатар халықтың әлеуметтік осал топ өкілдеріне де көмек көрсетілмек. Бізге Қызыл Жартай қоғамдық бірлестік өкілдері хабарласты. Олар бизнес арқылы күнін көрген, тәртіпсіздік салдарынан жұмыссыз қалғандарға көмектесуге дайын. Мұндай қолдау қазір өте маңызды болып тұр. 5-ші отырыста комиссия мүшелері 25 өтінішті қарады. Оның 3-і ғана оң жауап алды. Оған қатысты төлемдер 7-ші ақпанда беріле бастайды. Сонымен қатар, өтініш берушілердің бірқатар құжаттары қайта пысықтауға жіберілді. Олар сараптама нәтижесіне үміттене алады. Мадина Берікқызы, Жаслан Шымкентші, Жетісу арнасы. Бәрі заң аясында болады. Адам құқығын таптауға жол берілмейді. Қазақстан Республикасы мәжіліс депутаттары әрі заңнама және сот реформасы комитетінің мүшелері Ерлан Смаилов пен Берік Бекжанов Талдықорғанда кездесу өткізді. Оған қаңтардағы тәртіпсіздікке байланысты қамалғандардың туыстары шақырылған. Депутаттар кездесуге келгендердің әрқайсысын жеке-жеке тыңдады. Әрқайсысы бойынша нақты жұмыс жүргізілетінін айтты. Қазір қаңтар оқиғасына байланысты әр өңірде комиссия құрылған. Істің мән-жайы толық зерделеніп, мәселені заң шеңберінде шешуге сол комиссия мұрындық болады, деді депутаттар. Прокурормен сөйлестік, 6 бала бар, 18-ге толмаған балаларды оларды жібереді. Оны өзіміз контрольға аламыз. Біз Астанаға барғанда бүкіл каждый фамилияны жазып алдық, аты-жөнін жазып алдық. Енді мынау список пен генеральный прокуратура мен МВД мен бәрмен контрольға аламыз. Мында инвалид бар, содан кейін несовершеннолетний бар, сондай нелерді арнайы қараймыз. Келгендердің көпшілігі жақындарына жала жабылып жасамаған қылмыс үшін жауапқа тартама деп үрейленет. Ал прокуратура өкілдері мұндай қауесетке сенбеуге шақырады. Проводим досудебное расследование, заново всех передопрашиваем. Қазір ұсталған күдіктілерге қатысты басынан бастап соталды тергеу жұмыстарын жүргізіп жатырмаз. Әрісті жеке-жеке тергеу үстіндеміз. Сіздердің қолдарыңызға берген қағаздағы айыптар өзгертілу мүмкін. Дәлелдерді нақтылап жатырмаз. Алаңдамаңыздар. Бізде барлық ашық түрде жүргізілетін болады. Ал сіздердің шағымдарыңыз міндетті түрде ескеріліп қаралады. Мәжіліс депутаттары ауруханада ем алып жатқан Азамат Батырбаевтың хал жағдайын біліп қайтты. Айтар арыз тілегін тыңдады. Арыз шағым бар ма? Абақты да, ол жерде қандай мәселелер бар, бір сіздерге қысым жасалып жатыр ма, немесе бір жаңағы күш қолдану әрекеті болып жатыр ма, осы мәселелерді білуге келдік. Бұл жердегі жалпы ем-дом қалай, жалпы жағдай мәселесі қалай, жалпы соны айтып берсеңіз бізге. Сол мәселемен келіп отырмыз арнайы. Абылай неге келетін болсақ, ешкімге жалғым жоқ басына.
Bugün әлеуметтік желіге видео тарап отыр. Ішінде сіз куртка киіп, тас лақтырып, төбеңкімен ұрып жүрген. Бұл сіз бе, жоқ сіз емес пе? Жоқ, негіз болған, тас лақтырып, тас лақтырып. Болдым, тас лақтырып. Сол жасаған істерге өкінесіз бе қазір? Иә, өкініп отырмын. Қантар оқиғасына байланысты құрылған комиссия қазір жер-жерде жұмыс істеп жатыр. Айтуларынша, тұрғындардың арыз-тілектері түгел ескерілетін болады. Мадина Берқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Қарапайым заттар экономикасы ішкі нарықты халық тұтынатын отандық тауарлармен толтыруды жеке кәсіпкерлік субъектілерін қолдауды көздейтін қарапайым бағдарлама 2019 жылы қосылған елге пайдасы тиді. 3,5 мың жоба іске асты, 3,5 триллион теңгеге тауар өндірілді. Қызмет көрсетілді, 70 мың жұмыс орны құрылды. Қасым Жомарт Тоқаев тиімділігін көрді, 2022 жылдың соңына дейін созуға пәрмен берді. Бағдарлама Алматы облысында да нәтижелі. Тек 2021 жыл аясында 135,2 миллиард теңгеге 220 жоба мақұлданды. Игілігін ел көріп жатыр. Мұрат Сапарбаев мал шаруашылығымен 23 жылдан бері айналысады. 90-шы жылдарда кәсіп ашу қиын еді дейді. Алғашында ұн сатып бірнеше ешкі сатып алыпты. Жыл сайын оның санын аз-аздан көбейткен. Жайылым жердің жоқтығы кәсібіне тұсау болыпты. Десе де жерді жалға алып ісін тоқтатпаған. Бүгінде бастапқыдағы 1-2 ұсақ малы 140-қа жетіп, оған 300 ірі қара қосқан. 99 жылы бастаған. Осы мына Көкжазық деген осы қаланың шетінде ауыл бар, мына Қарабұлақ ауданында. Сол жерде бастағам, Ескелді ауданында. Одан жердің мәселесі шешілмегеннен кейін 2003 жылы өзім Алакөлдің тумасы болғаннан кейін Алакөлде сол туыстардың атынан пайын алып, жер алып, мал сол жаққа көшірдім. Күні бүгінге дейін мал сол жақта. Негізгі бұл жерде бізде жайылым жер жоқ. Азаматтың кәсібін кеңейтуге мемлекеттік қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы сеп. Өткен жылы тұрғын 6% бен 30 миллион теңге жеңілдетілген несие рәсімдеген, оған симментал асыл тұқымды аналық мал сатып алыпты. Бүгінде олар екі рет ұрықталып, төлдеп жатыр. Бұдан бөлек 200 басқа арналған бордақылау алаңын салған. Жай ғана емес, заманауи құрылғылармен жабдықтапты. Тіптен малды тексеретін жеке зертхана да салған. Оған барлығы 120 миллион қаражат жұмсалыпты. Шағын орталықта өз ветеринар мамандары да бар. Бәрі автоматически пультпен жасалынады бәрі. Мал сойылғаннан кейін ілініп осы рельспен холодильникке кіреді, қатырамыз. Бүгінде серіктестік 10-ға тарта тұрғынды жұмыспен қамтып отыр. Өздерінің жеке техникалары да бар. Мал шаруашылығымен бөлек егінмен де айналысады. Жыл сайын арпа бидай егіп, мал азығын өздері дайындайды. Елдің жерін алып, на Қоңыр деген ауыл бар. Со жаққа осы 2-3 жыл болды егін себеміз. Бір 150-200 гектардай арпа бидай. Осы малға жемге. 2-3 Беларусь бар, Касимсот бар, КамАЗ бар, прицебіменен жаңағы. Енді етті бізде қай жаққа шамамыз келеді, қандай баға біздің сол бағаға өткіземіз. Көбінесе Алматыға өткіземіз. Жалпы облыста қарапайым заттар экономикасы бағдарламасымен қаржылған жобалардың 75%-ан астамы ауыл шаруашылығы саласына тартылған. Сондай-ақ жеңілдетілген несие тамақ өнеркәсібі, туризм және қызмет көрсету, өнеркәсіп және ағаш өңдеу, электр энергетикасы және басқа да салаларға берілді. Жалпы бағдарлама бойынша құны 154,6 миллиард теңге болатын 285 жобадан тұратын жобалар тізімін құрдық. Қаражат екінші деңгейлі банктер мен аграрлық несие корпорациясы арқылы беріледі. Бүгінгі таңда банктер мен корпорация 3 жыл ішінде жалпы сомасы 126,1 миллиард теңгеге 220 жобаны мақұлдады. Кәсіпкерлік субъектілері қолданыстағы өндірісті кеңейтуге, жануарлар мен техниканы сатып алуға, көктемгі егіс жұмыстарына қаржыландыру алды. Елімізде қарапайым заттар экономикасы жеңілдікпен несие беру бағдарламасы 2019 жылы іске қосылған. Жобаны сүйемелдеу үшін Атамекен алаңында жобалық кеңсе құрылған. Айта кетерлігі, биыл бағдарламаға мемлекеттен қаражат бөліну күтілуде. Әмина Құдайберген, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Талдықорған.
Алматы облысы әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев мониторингтік топ құрып, Кербұлақ ауданын аралап шықты. Суы түсіріп, екі күн ішінде елді мекендерді тегіс аралады. Аудан әкімінсіз жүрді, халықтың мұң-мұқтажына құлақ түрді. Әріптесім Әмина Құдайберген ере барды. Әмина, ауданды тосыннан аралауға, тоқтамай аралауға не себеп? Алматы мониторингтік топ аяқ асты құрылды. Шұғыл шешімге кербұлақтықтардың үндеуі негіз. Қоғам белсенділері бастап, қарапайым халық қостап, әлеуметтік желіде қордаланған проблемаларын көтерді. Басшы, Қосағаш, тағы басқа сол сияқты ауылдарының тұрғындарының бүгінгі күні әлі шешімін таппаған өзекті мәселелер ол ауыз су, медицина, ауыл мектептеріндегі проблемалар. Ал тексеру барысында аудан әкімі Ғали Асқар Сарбаевтың төбі көрсетпеуінен астар іздеудің қажеті жоқ. Ол бюллетенде ем алып жатыр. Облыс әкімінің бірінші орынбасары бастаған мониторинг топ тұрғындармен Сарыөзек ауылында кездесті. Көп жылғы күрмеулі мәселелерін тыңдады. Ләззат Тұрлашев өңірдегі түрлі сала басшыларынан құралған арнайы топты ертіп, проблемасы бар ауылдарды аралады. Алдымен Сарыөзектегі су мәселесін қарады. Халық су желісін тарту жұмыстарына қарсы. Мына трубаларда нет срока давности, нет, у них гарантия 300-летняя гарантия. Тайтуларынша мердігер компания артық құбырлар салып қойған. Бүгінде бұл құрылыспен Көлсай строй жауапкершілігі шектеулі серіктестігі айналысады. Нысан осы жылдың тамызында аяқталуы тиіс. Қолданысқа берілуімен Сарыөзек халқының іштен бір бөлігін тіршілік нәрімен қамтымақ. Ләззат Махатұлы бірден мамандарға жобаның нобайына келіп, егжей-тегжейлі таныстыруды талап етті. Біз биыл қыстап шықтық, енді біз қыстай алмаймыз. Аудан орталығындағы сан проблеманың тағы бірі тұрғын үй мәселесі. Қазір Тұрар Рысқұлов пен Әл-Фараби көшесі тұрғындарының жағдайы қиын. Үйлері құлауға шақ тұр. Салынғанына ғасырға жуық үйлердің қабырғалары жарылып, қатты желде шатырлары ұшып кеткен. Суда жоқ. Кәріз жүйесі айтпаса да белгілі. Әбден шаршаған жұрттың биліктен сұрауы бір. Тұрғын үйді жаңартып болмаса, өздерін басқа баспанаға көшірсе дейді. Ал көпшіліктің өз қаражатына қоныстарын жөндеуге қалтасы көтермейді. Жалпы Сарыөзекте апатты үйлердің саны бүгінде 40-қа жетіп отыр. Қалай жаңа үйдің құрылысы басталады? Не болмаса, уақытша қазіргі салынып жатқан үйлерге кіргізе тұруға болады. Не болмаса, арнайы осы бағдарламаға сәйкес бұларға тұрғын үй салып беріп, сүнген көшіруге болады. Аймақ экологиясы да қара халықты алаңдатады. Бүгінде ауылдан 7 шақырым жерде Алацем цемент зауыты орналасқан. Жұрт серіктестік өнімдерді дайындауға заңсыз құрылысқа пайдаланатын құмды өндіру жұмысын жүргізген дейді. Ал мекеме өкілдері мұнымен келіспейді. Айтуларынша қазу ісі шынымен болған, бірақ жол жөндеу мақсатында. Еске салсақ, ауданнан өтетін Сарыөзек-Көктал жолының 3-45 шақырымын осы зауыт жөндеп жатыр. Өйткені мекемеге келетін ауыр жүк көліктері жолды жаншып тастайды. Таш жолда ойын шұңқырлар пайда болып, бұзылады. Сондықтан Алацем өз қаражатына жол құрылысына кірісіп отыр. Алацем жауапкершілік шектеулі серіктестігімен осы жерді құқық белгілейтін құжаттарсыз пайдаланғаны анықталды. Заңсыз. Заңсыз. Сол тарапынан осы жер инспекциясы тарапынан әкімшілік іс қозғалып, жаңағы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 136-шы бабымен айыппұл салынды. Алацем тоқтатты жұмыстарды. Айыппұл төленді. Қазіргі уақытта бұл жерді заңды түрінде пайдалану құжаттары рәсімделіп жатыр. 1700 тұрғыны бар Қаспан ауылдық округіне қарасты Қайнар ауылының тұрғындары таза суға зәру. Бүгінде су жүйесі тартылып жатыр. Жергілікті билік мәселеден хабардар. Жоспарға сай сапалы тіршілік нәрі осы айдың 28-інде беріледі деп сендірді. Жаңағы трансформатордың екі арасына кабель тартып, разъездін орнатып, тоқ беру керек деп осы керек болды. Сонымен қатар ауылда дәрігер тапшылығы, жайылым жердің жоқтығы сынды проблемалар бар. Бұдан бөлек халық бейбіт заманда малдарын ұрыларға қолды қылып отырғанын айтады. Былтыр мұндай 30 қылмыс тіркеліп, оны ашылмапты. Биыл жыл басынан әзірге бір факті бар. Ләззат Махатұлы күренбелдіктер жағдайын біліп, жауаптыларға тиісті тапсырмалар берді. Істемейді бұл жұмыстар, істелінген жоқ. Бәленбай процент істелік дейді, оның бәрі өтірікпен жасырады.
Башчы ауылдык округундагы Еңкөл жана Аралтөбе суу коймасына күрделүү жөндөө жүргүзүлүп жатканына 2 жылга жууктат. Алайда былтыр карашада колдонушка берилүү тийиш нысан аякталмай бел ортада калган. Салдарынан ауыл тургундары суармалы сууга кол жеткизе алмай отур. Облыстык ауыл чарбачылыгы башкармасы жоопту мердигер компания Спецстройду сотко берген. Облыс акиминин орун басары халык муңун тыңдап арнайы зерттөө жүргүзүлөтүнүн жеткизди. Амина Кудайберген, Абзал Нүсіп, Жетсу арнасы, Кербұлақ ауданы. Арнайы комиссия 2-ші күні алдымен Көксу ауылдық округіне қарасты Қосағаш ауылы тұрғындарымен кездесті. Мұндағы мәселе ауыл іргесінен жерді жалға алып, оны айнала қазып, қоршамақ болған кәсіпкерге қатысты. Олардың айтуынша қазылған каналға жиі мал түсіп кетеді. Оған қоса бала құлап, мертігіп қалған фактілер де болған. Одан бөлек ауыл суын өзіне бұрып алған деседі. Казууна да карсымыз, жана коршоуна да карсымыз. Заң боюнча бүгүсү арендага алган жерин коршай алмайды. Ол мемлекеттин жери, мемлекеттин жана халыктын жери. Арыкты жабады. Онун прокуратуранын предписания бар, аны миндеттүү түрдө орундайды. Виталик, ты понял, да? Значит, однозначно ты проведёшь нормальное соответствие. Арнайы топ одан әрі ауылдағы мектепке барды. Айтуларынша мектеп жаңа болғанымен балалар тоңады. Оның себебі сұйық отынның жетіспеушілігі. Берілген жанар жағармайды жылыту маусымының соңына дейін жеткізу үшін күніне 14 сағат қана жағады. Мәселені тыңдаған Ләззат Тұрлашев қосымша отынмен қамтамасыз ету жөнінде тапсырма берді. Апрельге дейін жетсе сен экономит етпей қосыңдарынан. Топливо давай алғызып беріңдер. Аудандағы Оңжас ауылы тұрғындарының өзекті мәселесі ауыз су. Елді мекенге бірер жыл бұрын су тартылған. Бірақ кейін келе бірнеше жерден құбырлары жарылып, халықты әлекке салыпты. Осыған қатысты бір шешім шығарып берулерін өтінді. Оған мамандар жіберейік жер суды. Ол енді кезінде пейзді жасылғанда мүмкін жетіп тұрған, мүмкін дебеті түсіп кетті ма ол скважинаның. Жоқ, действительно скважинаның суы жетпейді деген қорытынды жоқ қой. Сондықтан ана жер суды жіберейік. Мәрдігердің жаңа кемшіліктері бар ма? Резервуар ұстамайды, жарып кетті. Оны газкіге, жаңағы егер сапасыз салынған болса, газкіге жібереміз да. Гарантиясы бар екен. Өңір әкімінің бірінші орынбасары аудандағы Бостан мен Шаған ауылдарының халқымен жүздесті. Бәрінің айтары бір: жер мен суды даулайды. Әр округте жүздеген мыңдаған гектар жерлерді шеттен келіп алып алғандар көп. Ауыл айналасын меншіктеп алған. Салдарынан малын жазда не өріске жібере алмайды, не егін егіп мал азығын дайындай алмаймыз деп дал болып отыр. Людям пасти не дает, на улицу выходить не дает, на кладбище идти дорогу закрывает. Бір хан бар здесь один. Саула как сразу выйдем, участки начали скупать с других сторон, ауылдан басқа жігіттер земли. Забирать земли нахальным образом. Придумали какой-то инвестпроекты. Всякие вот эти подложные документы. И вот это акиматские земли, которые есть сенокосы, они отобрали у людей. Қордаланып қалған проблемалардың мән жайын тыңдаған Ләззат Махатұлы аймақ активімен белсенділерін жинады. Әрбір округ ауылда бас қатыратын мәселе бар. Оның шешілу жолдарын әр салаға қатысты басқарма басшылары түсіндіріп берді. Жер тұрғындарының мұқтажын қанағаттандыру мақсатында жайылымдық алқаптарды мемлекет мұқтажы үшін алуға болады. Сіздер жаңа мен қарап отырмын конкурстарыңыз, лоттарыңызды Сарыбұлақ округінде тағы да қай. Қоғалы 60 гектардан бір адамға беріп отырсыздар. Бұл жағдайда бұл лот арнайы бір адамға орналастырып отырған сияқты, ұйымдастырылды. Неге оны ұсақтап бөлмеуге? Жаңа Қосағашта болдық. 90 гектар суармалы егістікті бір қолға бергенсіздер. Оны 5 гектардан бөлсек 18 жанұя қанағат болар еді. Алдағы уақытта аталған сұрақтар бойынша қорытынды шығарамыз деді Ләззат Тұрлашев. Енді бәріне қатаң бірдей қарауымыз керек. Ол аз көлемінде жер алғанға да, көп көлемінде жері барларға да. Сіздер біріншіден жаңағы шығарып отырған дайын бос деген жерлеріңізді шығару мәселесінде өстіп жаңағыдай майдалап бөлуіңіз керек. Соңғы жаңағы елге жариялап ашық түрде таратып берулеріңіз керек. Заман өзгерді айтып отырмын. Заман, сана сезімі оянды елдің.
Каз жай баракат баягыдай жабулу казан жабулу болбойт. Казыр элдин көзү ашык. Мына иштелип аткан проектинин калганы дурус да. Жасалып жаткан проектини көрсөтүп, уже акылдаса бастасаңдар, мына элдерди бул кишилерди эрккенден жүргөн жок ко. Мен миндеттүү түрдө осу эстиген, көргөн дүйнөмдү мен миндеттимин тикелей башына жеткизем. Оган күмөндөнбөңүздөр. Жыйын соңында комиссияда Еңкөл Аралтөбе су қоймаларының құрылысы жеке қаралуы тиісті. Ләззат Тұрлашев Башши ауылдық округіндегі қос нысан құрылысын аяқсыз қалдырған мердігер мекеме басшыларын шақыртқан келмей қалды. Енді тікелей Талдықорғанға шақырып, мәселенің ақ қарасын өзі анықтайтынын айтты. Ал кербұлақтықтар көтерген проблемалар тегіс облыс әкіміне жетеді, ескерусіз қалмайды деп сендірді. Менде бар осы. Рахмет, Әмина. 30 жылда жаңармаған ауыл, Уйғур ауданындағы Ұзынтам ауылы өркениеттен тыс қалған. 60-тан аса түтін бар. Проблемалары жетіп артылады. Қазақстан жаңарады дегелі елеңдесіп жүр. Ауылда жаңарып қалар деген үмітте. Ұзынтамдықтар ұзақ жылдар бойы ескі амбулаторияда ем алып келеді. Аты бар да, саты жоқ. Қақыраған қабырғалардан жел уілдеп тұр. Ал фельдшер пешке отын салып әлек. Ембегі еш. Ғимараттың екінші бөлігі құлаған. Шатыры да жартылай ашық тұр. Енді больницада қаншам жыл болды. Осыны ауданда келді, облыстан да келді. Жасаймыз жылда осы әңгіме жөнделіп жатқан ештеңесі жоқ. Қанша жыл болды, қанша суретке түсіріп кетті, қанша бәрін, қанша әкім ауысты ешқайда не жоқ жасап атқан берді. Бар мүмкінші бұл істеп атыр, бірақ удобства жоқ ешқандай. Мектептің де ғимараты күйсіз, салынғалы 26 жыл, жаңалауға жет болғалы қашан. Ең бастысы ауыз су. Тұрғындар кеңес кезінде қазылған ұңғымадан су ішіп отыр. Бізде мына су мәселесі өте қиын. Мына ана кішкентай шығып атқан суды адамдар да ішеміз, мына жерде мал суарамыз. Мал да ішеді, адамдар да ішеді. Сол жағдайды шешілет деп келіп атқан көп жылдар болды, ол шешілмей жатыр. Енді кішкентай ғана ауылдарда қазір бәрінің үйіне су кірді. Бізде мына су тасып ішеміз ана жаққа. Ол колхоздың уақытында болғанға, Совет үкіметінің кезінде болған. Солардан қалған да осы. Одан кейін бұл жерге ремонт деген ешкім жасаған жоқ, қараған адам жоқ бұл жерге. Әйтеуір күнімізді күн өткізіп жүргенбіз адамбыз. Ауыз су мәселесін былтырғы жылда декабр айында экспертизадан шықты. Гидротехник жоба 226 миллионға су бәрі сметалық жобаны жасады. Ол областной управление коммунальное строительство ЖКХ-да тұр ол. Ақша болса, оның бәрі құжаттар дайын. Тендер. Содан кейін жұмысты бастаймыз. Кім мердігер ұтып алса, сол келіп жұмыс істейді. Жол аудандық әкімнің, облыстық әкімнің құзыретінде тұр, ол өзінің поэтапны жасалады. Ол бүгін ертен болады деп, ол жолға мен вәде бере алмаймын. Ұзынтамда жарық жол проблемасы да бар. Халық оған ет үйретіп алған. Айдың жарығы мен қара жолдың барына шүкір айтады. Жандарын қинайтыны жайылым. Малдарын таптаурын жерде үй айнала бағып жүр. Облыстан комиссия келсе, көрсе, шешіп берсе деген тілекте. Елдана Сәрсенбаева, Олжас Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Алдарынан жарылқасын, Талдықорғанда бір отбасы бүтіндей өз үйлерінде өлі күйінде табылды. Иістейіп ұйқыдан тұрмаған сыңайлы, тағы да сол үйсіз күйсіз біреудің босағасын сағалап жүрген жастар. Өрт қауіпсіздігі өз алдына, бұл жағдай билік қаперіне, қоғамдағы баспана проблемасы өзектілігін тағы бір салды. Қайғылы оқиға Еңбек ауылындағы Төлеков көшесіндегі 3-ші үйде, яғни мына уақытша тұруға арналған тұрғын үйде тіркелген. 2 ақпан күні жергілікті тұрғындар 4 адамның денесін тапқан. 24 жастағы ерлі зайыпты, 4 және 1 жастағы бүлдіршін осы баспанада көз жұмған. Себебі белгісіз. Әзірге белгілісі марқұм болғандардың денесі үйде 2-3 күн бойы жатып қалған. Жас отбасының ауласындағы 2 ауыз жапсар тамға паналатқан үй иелері де бұл жағдайдан бейхабар. Жас семья болғаннан кейін үйге толайық деп неткенін үйді бергенбіз. Біз өзімізде білмедік не болған. Біз оны бір жақ кетті деген ойладық, үйде болған жоқпыз. Біз өздері тосқандар іздеп келгеннен кейін бірақ білдік. Қазір марқұмдардың өліміне қатысты тергеу амалдары басталып кетті. Медициналық сараптама жүргізілуде. Оларға ыстыю мүмкін деген алдын ала болжам да бар. Пеште ақау, жаңдай трещина, жаңдай іштеңке ондай жоқ, бірақ
пештің ішінде толық отын жағылмаған, толықтай жағылмаған, яғни жартылай ғана жанған пештің жаңағы ішіндегі заттар жартысы жанбаған. Сондықтан біз себебін солай болжап отырмыз, бірақ оның бәрін істеуі мүмкін деп болжап отырмыз, бірақ оны сот сараптамасы ғана бере алады. Төтеншеліктер мәліметінше, былтыр өңірде 1000-нан аса өрт тіркеліп, 34 тұрғын тіл тартпай кеткен. Алыстан 30 адам уланып, 8-і қайтыс болды. Осындай қайғылы оқиғаның алдын алу үшін мамандар тұрғындармен қауіпсіздік шарасын түсіндіреді. Жеке тұрғын үй секторларын аралап, пештерін тексереді. Әсіресе әлеуметтік осал топтарға ерекше көңіл бөлінеді. Айта кетейік, бұл санатта облыста 14 000-нан аса отбасы бар. 100% обход. Тұрмысы төмен отбасылардың үйлері 100% тексерілді. Барлығын аралап, түсіндіру жүргіздік. Осы санаттағы шаңырақтарға иістік аз анықтайтын құрылғылар тегін орнатылып жатыр. Бұл жұмыс қарқынды жүргізілуде. Айта кетейік, биыл 135 өрт және 4 ыстыю дерегі тіркелген. 13 адам қайтыс болған, сақтанғаны сақтайды дейді. Сондықтан төтенше жағдай қызметкерлері барлық тұрғындарды жылыту маусымындағы қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырады. Мадина Берқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Көз жасын тия алмады. Текелі қаласының тұрғыны Жанар Байзақовада баспанасыз. Қосағы Асқар Ахметов екеуі бала шағасымен пәтерден пәтер жалдап, әупірімдеп жүргелі қашан. Аптада қарекет қоры аяғасты өмірлік армандарын орындады. Пәтер сыйлады. Қайырымдылық қоры құрылғалы беріліп тұрған 568-ші баспана. Шаттықтарында шек жоқ, қуаныштан жылап жүр. Қарекет қорының комиссия мүшелері шақыртты деген соң Ахметовтер отбасы облыс орталығына алып ұшып жетті. Көп балалы жанұя, бір үйде үш бірдей мүмкіндігі шектеулі жан. Шаңырақтың отағасы да отанасы да жұмысқа жарамсыз. Жалдамалы пәтер тоздырып жүргендеріне 20-ға жоқ жыл болыпты. Өкінішке қарай сіздерден де мұқтаж адамдар бар. Баспана бере алмаймыз деп сендірді үй өкілдері. Алайда бұл арнайы дайындалған тосын сый еді. Асқақ арманы орындалған Асқар Ахметов те жары Жанар Байзақова да қуаныштың көз жасын тия алмады. Жанашыр ағайынға алғыстарын жеткізді. Төрт бала бар. Бір балам мүмкіндігі шектеулі, мына күйеуім мүмкіндігі шектеулі, өзім де инвалид. Аллаға біріншіден мына қарекет қорына көп рахметімді айтқым келеді. Бізге жанашып осындай қанша жыл қиналып келдік, 17-18-20 жыл бірге тұрамыз. Сол қиналып пәтерден пәтерге неше түрде тұрдық, қуанышты сезінді, қобалжып та тұрмын, елітарым білмеймін, сіздерге де алланың бақыты келсін әрі қашанда. Отбасы мүшелері қажетті құжаттарға қол қойған соң жаңа үйге жол тартты. Пәтер өздері тұратын Текелі қаласының қақ ортасынан бұйырды. Үш бөлмелі баспанаға әсіресе үлкен ұлдары Әнуар риза. Текелі кәсіптік колледжінде білім алып жатқан студент енді сабақ оқитын жеке бөлмен болады дейді. Я очень рад то, что мы наконец-то. Өте қуаныштымын. Қарекет қайырымдылық қоры арқылы үйлі болдық. Енді менің жеке бөлмем болады. Алаңсыз сабақ оқимын. Аяқ астынан осындай шаттыққа бөлену керемет сезім. Бізге қол ұшын созып, жақсылыққа атсалысқан барша қазақ еліне, қарекет қорының өкілдеріне алғысым шексіз. Айта кетейік, қарекет қоры 4 жылдан аса жұмыс істеп келеді. Бұл республика бойынша табысталған 568-ші баспана. Ал Талдықорған өңірінде қоныс той 39-шы рет тойланып отыр. Игі шара жалғасын таба бермек. Алла қаласа, наурыз айында қарекет қорының үлкен акциясы өтейін деп жатыр. 30 күнде 60 баспана деген бұйырса соған әрекеттеніп жатыр қарекет қоры қазір. Өтініш білдіріп тіркелген Талдықорған өңірінен отбасылар көп, әлі 30-40 шақты отбасы бар. Басқа облыстардың ішіндегі мұқтаждардың да шынымен де мұқтаж екенін дәлелдеп бейне түсірілімдерімізді, құжаттарымызды жіберіп, үш мұқтажымызды өткізсек, Алла қаласа, наурыз айында тағы да үш баспана береміз деген үміттеміз. Айзада Оразалы, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы. Жетісудан сөйлеп тұрмыз. Жетісудан сөйлеп отырмын. Сүйінші, аптада Жетісу радиосы іске қосылды. Әуе толқынына Алматы облысынан ақпараттар ағынын қоспақ. Саяси, әлеуметтік, экономикалық, мәдени, әдеби тақырыптар. Мазмұны саңғырлы, әуезді, әнжырлы, танымдық, тағылымдық, тәлімдігін жария.
Бастысы шекара шебінде жатқан ел жұртты өз радиомызбен, нақтысы өз әнұранымызбен оятатын болдық. Өзге елдікі құлақ сарсытатын, Жетісу телеарнасы басшылығының еңбегі түрлі кедергілерге мойымай, табандылық танытып, 6 жылға айналғанда ел бұйымтайын орындады. Енді Жетісу толыққанды телерадио компания, игілігін ел көрет, құтты қайырлы болсын. Қадірлі радио тыңдарман, бүгін дүйім Жетісу жұртшылығынан сүйіншілігіміз келіп отыр. Оған себеп әуе толқынына Жетісу радио арнасы эфирге қосылды. Жетісу радиосының ашылуы әдемі датамен айшықтала түсті. 2-ші айдың 2-сі 2022 жыл түскі сағат 2-де ақпарат кеңістігіне жаңа үн жария кеп қосылды. Жетісу радиосы 9 аймақ бойынша толқында тарайды. Жетісулық тыңдарман арнаны тәулік бойына әр өңірде әртүрлі жиілікте тыңдай алады. Талдықорған қаласында 107.2, Жаркент 106.5, Текелі 104.8, Үшаралда 104.3, Лепсіде 103.8, Балқаштық тұрғындар Балатопар елді мекенінде 102.1, Құйған ауылында 101.7, Райымбек ауданындағы Қызыл Ұш, Жалаңаш ауылдарына 100 жиілігімен қосыла аласыздар. Әзірге Шаған тауының басында бір радио таратқыш құрылғымыз қойылды. Ол осы Талдықорған аймағын қамтып тұр. Болашақта 9 нүкте бойынша да осындай жұмыстар жүрет. Әрқайсысы іске қосылады. Алматы облысының біраз аумағы іске қосылады деп ойлап. Арнаның радиосын іске қосу Бесен Құранбек бастамасы. Бүгінде сол идеяны Серік Әбікенұлы, Досан Қызайбек, Есболат Айдабосындар іске асырды. Мұндағы мақсат Алматы облысындағы шекаралық аймақтарға халыққа ақпарат бармайтын интернеті шектеулі өңірлерге хабар тарату. Бұны негізінде мынау тәуелсіздіктің 30 жылдығына 90 айында ашамыз деген жоспарымыз болған. Тағы да сол құжаттың, өзге де мына қаражаттың мәселесі бар, ойнатылып жатқан жаңағы байқауларымыз бар, радиоға қажетті құралдардың. Соның барлығын есептеген кезде ол уақытымыз 90 айында уақытымыз жетпей қалды. Сөйтіп біз осы айтөрімін айланып келгенде ақпан айына жеттік. Енді радионың тыныс тіршілігін тарқатсақ, негізгі бағыты ақпараттық танымдық, қазақтың ұлттық рухани дүниелерін көбірек насихаттауға басымдық беріледі. Таңғы ақпараттық сауықтық хабарлар, түрлі саладағы тұлғалармен сұхбат, көңілге ой салар танымдық бағдарламалар қоржынында әзірленген әсемен әуезді күй маңызды әрі қызықты жаңалықтар легіде арнайы эфирінен таба аласыздар. Қобалжуда жоқ емес. Бұл үлкен жауапкершілікті атқарып отырмыз. Мынау тарихи күн деп жатырмыз ғой. Бүгін бізде барлығы да тарихи сондықтан да аздап қобалжу да жоқ емес. Радио жұмға белгілі журналист Есболат Айдабосын жетекшілік етеді. Радионың қырсырын меңгерген Айнұр Төлеу, Мұхит Тоқтасын, Салтанат Жексенбек, Аршын Айдынбекұлысында редакторлар еңбек етеді. Музыкалық әрлеу, қадағалау Мақсат Арыстанбаев пен дыбыс режиссері Сафа Серғазының мойнында. Шығармашылық құрам алдағы уақытта тағы да жаңа мамандармен толықпақшы. Қазірде енді жүргізуші қыздар жүргізіп жатыр. Осыны көріп отырғанға өте қуаныштымыз. Жаңағы енді осы жастарға, осы радионы ашып жатқан ұжымға рахметімді айта отырып, сендерге тез әрі жылдам ақпарат тарататын жастардың қатары, журналистердің қатары көбейе берсін деймін. Бағдарламалардың ішінде бір әннің тарихы, қайраткер, білтешамның жарығы, ой толғақ, шапағат, ғибрат тыңдарман көңілінен шығады деген үміт бар. Елдегі маңызды оқиғалар күніне бірнеше мәрте жаңалықтар арқылы жұртқа жетеді. Жетісу арнасында жаңалықтар. Ардақты ғайын маңызды жаңалықтардан құлағдар болыңыздар. Ақпараттар легін жеткізетін мен Мұхит Тоқтасын. Болашақта Жетісу радиосының толқыны Жетісу жерінің барлық аумағында таралады. Қазір осы бағытта техникалық және құжаттандыру жұмысы жүргізіліп жатыр. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Мүсіп, Бекзат Қажымұқан, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қазақтың қара майоры, Ауған соғысының әйгілі даңқты батыры Борис Керімбаевтің есімі тарихта осылай сақталып қалды. Тымыды түгіл Орта Азияға мәлім аңыз адам. Аптада өз оққан мектебінде ескерткіш тақта орнатылды. Ауылдастарының ержүрек жерлестеріне деген құрметі ақпанда өмірден өткеніне 3 жыл толды. Жамбыл ауданындағы Аққайнар ауылы әйгілі қара майордың кіндік қаны тамған киелі мекен. Сондықтан аудандағы ауған соғыс ардагерлері жиналып, аңыз адам білім алған мектепке ескерткіш тақтасын қоюды жөн санапты. Осы арқылы бір туар ердің рухына тағзым етіп, ерен ерлігін жас буын жадында жаңғыртсақ дейді. Осындай
отанға берілген, антқа берілген адамдарды арғашан мадақтап, олардың командирлік, немесе басқарушылық қабілетін ұрпаққа тарату. Борис Керімбаев 1958 жылы туған, азан шақырып қойған шынаты Бақытжан, оны екінің бірі біле бермейді. Қолбасшының есімі Ауған даласында аңыз болды. Ол от пен оқтың ортасында қан майданнан жол таба білді. Әсіресе 1982 жылғы Пандишер шатқалындағы ерлігі Борис Керімбаевтың нағыз командир екенін әйгіледі. Қиын кезеңде өздерінен қуаты әлде қайда зор жау қолбасшысы Ахмет Шах Масудпен бетпе-бет кездесіп келісімге келді. Әрі жау қолындағы тұтқындар босатып қайтқан бұл айлакерлігі соғыс кезінде аңызға бергісіз оқиға болды. Түнде барып, сол Ахмет Шахпен келісіп, сөзде енді командир Борис ағамыз енді өзі даусы да гүрілдеген, сол сөйлеген сөзі мұғым, сондай сонымен әйтеуір жаңа кісілермен келісіп, ол жерге ешқандай советникте барған жоқ. Прямой Борис ағам өзі барды ғой. Келісіп жаңағы 17 адамды алып, аман есен, соны бір ай оғатпаймыз деп, соны түнімен алып келіп, жаңағы ертеңде бір топтар келіп, жаңағы жерді алып кеткен ол кісілер гражданский адам ғой. Жау командирінің Борис Керімбаевтің көзін құртқандарға 1 миллион доллар сыйақы бермек болғаны да бүгінде ел аузында жиі айтылады. Майданнан оралғаннан кейін әскери салада маңызды қызметтер атқарған қарамайор 2019 жылы 12 ақпанда Алматыда көз жұмды. Оны туған елі ешқашан ұмытқан емес. Міне бүгін туған ауылындағы Тоқаш Бокин атындағы орта мектепке ескерткіш тақташасы орнатылып, жас буынға өнегелі ғұмыр ұлықталды. Бұл мектепте орнатылған біз үшін үлкен бір мәртебе деп білемін, себебі осы ауылдың азаматтары келер ұрпақ, жас ұрпақ Борис Керімбаевтің кім екенін, осы ауылдың азаматы екенін, Ауған соғысы ардагер екенін, ол кісінің қаншама ерлігі бар екендігін ары қарай дәріптеу үшін бізге бір үлкен бұл көмек деп есептеймін. Баланың бойында отанға деген патриоттық сезімді одан әрі дамытуға деген үлкен бір көмек септік деп білемін. Айта кетерлігі 1979 жылы басталған Ауған соғысына Жамбыл ауданынан 165 азамат аттанған. Оның 11-і майдан даласында ерлікпен шейіт болыпты. Ал игі шараға жиналған ардагерлерге оқушылар Ауған соғысы жүректегі жара атты сахналық қойылым қойып, патриоттық өлең жырлар оқыды. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы. Күш білекте емес, жүректе. Жас сарбаздардың патриоттық рухын көтеру қажет. Қаңтар қасіретінен кейін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев осылай дегені мәлім. Артынша ел ішінде «Күшіміз бірлікте» атты республикалық патриоттық акция бастау алды. Аптада бір шарасы Сарыөзек гарнизонында өтті. «Күшіміз бірлікте» әскери патриоттық акциясының бүгінгі ерекшелігі мұнда жылжымалы көрме ұйымдастырылған, мұнда Ұлы Отан соғысы жылдарындағы батырлардың жеке қолданған заттары қойылған. Бүгінгі экскурсияның ерекшелігін бүгін бізге экскурсовод Дәулет Қадыров айтып береді. Саламатсыздар, енді аталған көрме Қазақстан Республикасы қарулы күштері әскери тарихи музейімен ұйымдастырылып отыр. Жаңа өзіңіз атап өткендей, бұл көрменің ерекшелігі атақты белгілі батырлардың жеке заттары көрсетілген. Енді атап айтсақ, Бауыржан Момышұлы, генерал Панфилов Иван Васильевич, Тілеуғали Әбдібеков, тағы да басқа батырларымыздың жеке заттары көрсетілген. Сондай-ақ жалпы қазақстандықтардың ұлы жеңіске, ортақ жеңіске қосқан үлестерін баяндайтын жәдігерлер қойылған. Алуа Байқадамова генерал-майор Иван Панфиловтың немересі. Бүгінде Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігінің әскери тарихи мұражайының меңгерушісі. Патриоттық шараға өте сирек кездесетін экспонаттардан көшпелі көрме ұйымдастырыпты. Кеңес одағы батыры Бауыржан Момышұлы секілді бірқатар соғыс ардагерлерінің жеке заттары қойылған. Бұл ең алдымен ұрпақ сабақтастығын жалғастыруға, жас сарбаздарға тәлім-тәрбие беруге көмектеседі, дейді батырдың немересі. Біз 12 бірлік экспозиция әкелдік. Әрине барлық затты бірден алып келе алмаймыз. Сондықтан да бүгінгі сынып отырған заттарымыз сарбаздардың тарихты білуіне ой салса екен дейміз. Себебі тарихтан сұрақ қойғанда сарбаздардың барлығы бірдей жауап бере алмады. Ал біз рухты патриот сарбаз тәрбиелеу үшін тарихтан бастауымыз керек.
Күшіміз бірлікте акциясы аясында тәрбие құрылымдарының офицерлері әскери ұйымдардағы моральдық ахуалды зерделеу, антитеррористік операцияларға қатысқан әскери қызметшілерді психологиялық оңалту бойынша кешенді жұмыстар жүргізуде. Бұл ақпараттық топ өзінің жұмысын Атырау, Ақтау, Ақтөбе гарнизондарында өткізді. Кеше ғана енді Алматы гарнизонында, Талдықорған гарнизонында, Жаркент гарнизонында, бүгінгі таңда осы Сарыөзек гарнизондағы әскери бөлімдермен жұмыс жүргізуде. Мобильді топ психологтар келді, қазір жеке құраммен жүргізіліп жатыр. Психологиялық тестілеулер өткізіліп жатыр. Психологиялық көмек көрсетулер өткізіліп жатыр. Психологиялық кеңестер беріліп жатыр. Әрбір сарбаз өзіне түйген, өзіне қоя алмай жүрген жауаптарын тапты мысалға. Мен де келіп өзіме осы гражданский өмірде дейді ғой, өзіме қойған сұрақтарыма жауап таптым. Менің ойымша әрбір азамат мейлі ол әскери қызмет етсін, қызмет етпесін, өзінің тарихын білу керек деп есептеймін. Шара жеке құрамның дайындаған концерттік бағдарламасымен жалғасты. Аяулым Сансыбаева, Ерлан Азамбай, Жетісу арнасы, Кербұлақ ауданынан. Сөз соңында спорт саласынан. Алматы облысының Жетісу футбол клубы жаңа маусымға жаңа құраммен шығу қамында. Ойыншыларды 80%-ға өзгертпек. Шеттен шақыртып емес, Талдықорғандағы футбол орталығының түлектерінен іріктемек. Мақсат айқын, бірінші лигада топ жарып, ел премьер лигасына шығу. Жетісу футбол командасының құрамы биылда үлкен өзгеріске түсті. Жаңа маусымда жергілікті клубты Қалмұхамед Дөңсебаев басқарады. Ол бұл қызметке екінші рет тағайындалып отыр. Айта кетейік, Қалмұхамед Жағыппарұлы 2013-2014 жылдары Жетісу командасына жетекшілік еткен. Биыл оның басты мақсаты команданы Жетісу өңірінің жастарымен толықтырып, премьер лигаға шығару. Сонымен қатар Алматы облысының 16 ауданында футбол орталығының филиалдарын ашып, ауыл балаларына мүмкіндік беру. Мамандар аудан-ауданға барып, қазір сол Лүкен аудандарда сосы біздің футболный центрдің орталықтарын ашып, біздің сол жерге тренерлерді алып, сол жерде аудан-ауданда жастарды осы футболға тартсақ деген мақсатымыз бар. Ол мақсат енді алда қойылып отыр план жоспарда. Соны биыл бастаймыз, жоспарды іске асырып, дайындық жүріп жатыр. Биылдан бастап Жетісуда Эдуард Глазунов жаттықтырады. Глазунов үшін Алматы облысының бас командасы бөтен емес. 1987-1988 жылдары осы ұжымда өзі де ойнаған. 3 жыл қатарынан Жетісу аяқ допшыларын жаттықтырды. Айта кетейік, 2006 жылдан 2008 жылдар аралығында ол баптаған Жетісу клубы төменгі топтан еліміздің суперлигасына көтерілді. Тіпті Европа футбол қауымдастығындағы Интертото лигасында да өнер көрсетті. Биылда оған облыс басшылығы жоғары талап қойып отыр. Қазір командада 36 ойыншы дайындық жүргізіп жатыр. Барлығы Жетісу өңірінің тумалары. Олардың қатарында былтыр Қазақстан чемпионатының екінші лигасында жеңіске жеткен атлеттер де бар. Біз ақпанның 10-нан кейін Алматы қаласында кеңейтілген оқу-жаттығу жиындарын өткіземіз. Ол жерде еліміздің кәсіпқой футбол клубтарымен 4 кездесу болмақ. Биылғы маусымда Жетісу командасының 90% Алматы облысының футболшыларымен жасақталмақ. Былтырғы құрамның 7 ойыншысымен келісім шарт ұзартылыпты. Олардың екеуі Қазақстан жастар құрамасына шақырту алады. Одан соң Алматыда дайындалады. Наурыз айында Түркияда оқу-жаттығу жиындарына аттанады. Қаз басталған сборда көп Талдықорғанның Алматы облысының балаларына мүмкіндік беріп жатыр. Енді олар мүмкіндікті пайдаланады деп ойлаймын. Енді осы жыл жақсы ойын көрсетеміз деп ойдамыз. Биыл енді премьер лигаға оралу деген ең басты мақсат қой бізге. Биыл жергілікті командаға жастардан бөлек Жетісу өңірінің тәжірибелі футболшылары да шақырылыпты. Солардың бірі Берік Шайхов. Оңтүстік Америкадағы Оле Бразиль мектебінің түлегі қазір бабында. Осы уақытқа дейін еліміздің 9 кәсіби футбол клубында ойнады. Енді туған жердің бас командасын жеңіске жетелесем дейді. Биылғы маусымда өзімнің туған қаламның туған командасына Жетісуға оралып отырмын. Өз командамды өзімнің
қаламдағы командамды көтергім келіп отыр биылға Премьер Лигаға. Мақсаттарымыз сол біздің. Жанкелерді қуанту үшін өзіміздің әрине солар үшін өнеміз. Бұйыртса жеңістер көп болады деп ойлаймын. Премьер Лигаға шығамыз деген мақсатпен тырысамыз ойнауға. Бұл 1-ші лигада 14 команда өнер көрсетеді. Олардың 1-ші және 2-ші орын алғаны Премьер Лигаға жолдама алады. Осы жолда Жетісудың басты қарсыластары Көкшетаудың Оқжетпесі мен Қызылорданың Қайсары болып танылған. Жерлестеріміздің бабы мен бағы қатар шапса, алға қойылған мақсат орындалары анық. Айта кетейік, еліміздің 1-ші лига командалары арасындағы жарыс сәуірде басталады. Жарқын Нұрланұлы, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы. Ағы олимпиада ойындары қызып тұр. Отандастар жеңіспен оралғай. Жексенбіде жүздескенше.